Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық құрылтайда бюджеттік басқаруды балалардан бастауды айтқан еді. Бұл ұсынысты азаматтардың көпшілігі қолдап отыр. Статистикалық дерекке сүйенсек, еліміздегі қаржылық сауаттылық деңгейі 40% шамасында. Өзім немерем 4-ші класс оқиды. Соған мен 1000 теңге берем. Өзің не алғың келеді, соны ал деп. Бірақ ол өзінің ақшасын жұмсағысы келмейді. Маған алдырады. Неше жасынан бастап беріп келесіз? Ес білгеннен бастап қой, ақшаны білгеннен бастап. Үйрету керек, конечно. Қанша жастан бастап? Садиктен бастап, олар барлығын түсінеді кішкентай балалар қазір. Барлығы соқымызды ғой. Кішкентайынан үйреткен дұрыс. Себебі кішкентайынан үйретпесе, үлкен болғанда уже қиындау болатын сияқты. Мысалы, бұл балаға көп ақша бермейміз біз. Керек нәрсесін, қалаған нәрсесін алып береміз бірақ. Ал ақша жинай ма қызым? Жинайды, копилка алып берген әжесі тұрған күніне. Қанша теңгең бар? 200. Неге жинап жатсың? Мен анашымна машина алып беруге армандай. Конечно, правильно. Об этом нужно вводить в школу. Президенттің бастамасын қолдаймыз. Бізге кезінде ата-анамыз қаржылық сауаттылықты үйретпеген. Кейде алаяқтарға алданып жатамыз. Сондықтан балаларға ақша ұстауды қазірден бастап меңгертуді қолға алдық. Дұрыс емес, балаға. Кішіде балаға мүмкін емес. Неге болмайды? Бала ақша алып қалады да, сосын оқымайды. Сосын кетіп қалады далаға ойнағаны. Иә, қоғамда балаға ақша ұстатудан қорқатындар да жоқ емес. Оның болуы заңдылық, дейді экономист Мақсат Халық. Осы мәселеге көбінесе қатты ден қоймаймыз. Баламыз кішкене дүние қоңыз болып кетеді деп ойлаймыз ба? Жаңа періште жолдан, алтын көрсе жолдан таяды деп сондай сөздерді санамызға сіңіріп қағамыз. Соның салдарынан сондай ақпараттар жүріп жатады. Бірақ менің түсінігімде балаларымызға біз жақсылап ақпарат беру керек. Біз қаржы сауаттылық туралы жан-жақты ақпарат беру керек. Біз неге? Себебі қазіргі уақытта Гарвард университетінде де зерттеулер шыққан. Сонда балаларға 7 жастан бастап арнайы қаржылық білім бере беруге болады деген қорытындыға келген. Әлемнің озық елдеріндегі тәжірибеге сүйенсек, мысалы Ұлыбритания мектептерінде бастауыш сыныптан бастап қаржылық сауаттылықты оқытатын міндетті пән бар. Ал Чехияда 1 мен 5 және 5 пен 9-шы сыныптарға арналған қаржылық сауаттылық негіздері бағдарламасы енгізілген. Ақшта баланы жас ерекшеліктеріне қарай оқытып, сертификат беретін арнайы мемлекеттік жобалар іске қосылған. Ал Жапонияда әр оқушы мектеп бітіргенде өз бюджетін өзі басқаратын маман болып шығады екен. Осы ретте біздің сарапшылардың да айтары бар. Бүгінгі кезде біз балаларымызға 7 жастан бастап әліппемен қатар қаржылық сауаттылық үйретуге деген пікірден аулақпын. Бірақ та 3-ші, 4-ші сыныптарда неге қаржылық әліппе деген арнайы пән енгізбеске? Бұл енді менің өзім көп жерде айтып жүрген ұсынысым. Сосын 6-ші, 7-ші сыныптарға келгенде экономикаға кіріспе. 9-ші, 10-ші сыныптарға келген кезде кәсіпкерлік негіздері, жалпы бизнесті жүргізу сияқты, бизнес жоспар жасай білу, соның қыр-сыры, осындай пәндер жүретін болса, біз өзіміздің жастарымызды реалды нарықтық өмірге қазіргі заманға дайын ғып үйретеміз деп есептеймін. Ал біздің балалар қаржылық сауаттылықты үйренуге дайын ба? Оны да сұрап білдік. Ақшаң бар ма сен? Иә, үйде. Қанша теңге бар? 1000 бір нәрсе. Қайдан алдың? Әкем каждый неделя ақша береді. Мысалы, жұмыс істеп, үйге, мысалы, немесе басқа адамдардың есік алдын, мысалы, жұмыс істеп беріп, немесе өз үйімізде ата-анамызға көмектесіп, содан ақша алып жинауға болады. Мен солай жинағам, бірет жинағам. Қанша теңге? 50 мың. Оған не алдың? Оған, мен әкем оған ақша қосып, ноутбук алдық. Жеке қаражатың бар ма? Қария бар. Қанша теңге? Каспидан 266 теңге. Сенде Каспи карточка бар ма? Бар. Кім ашып берді? Папам, мамам. А сен оны қалай жұмсайсың? Бір бәле алам, бол. Жинай алмайсың е? Андасында жинаймын бірақ. Ақша табу үшін жұмыс жасау керек. Жұмыс жасау да оңай емес. Жаратқанда да бір үнемдеп, оны көбінесе жинап, солай сақтау.
Ал ол қызына ақша ұстатуды ерте жастан үйретем деген ата-анаға психолог мамандары мынадай кеңес айтады. Ол анализ, синтез, барлығы ойлауға байланысты нәрселер ғой. Мысалы, неше түрлі сөзбен егер бала түсінбей жатса, ойын ретінде. Мысалы, 3 жастағы балаға, 4 жастағы балаға ойын ретінде көбінесе түсіндірсек болады. Дүкенге барған кезде, мысалы, тамақ алу барысында сүтті, мысалы, сүт айтамыз, 300 теңгенің сүтін мен істеймін, сен 500 теңгенің сүтін істе. Екеуіңіз екі жаққа кетіп, солай ойын түрінде балаға қаржылық сауаттылықты түсіндіруге болады. Әлемнің ең ірі бизнес-менеджерлері бюджеттік басқаруды ойынға теңейді. Мысалы, оны футбол деп қарастыратын болсақ, балаға оны үйрету үшін ең алдымен доп бересіз. Қаржылық сауаттылық та дәл солай, бірақ оның құралы ақша. Бала оны қолмен ұстап көрмесе, ойынды бастай алмайды. Ақша ойынының екінші шарты ережесін түсіндіру, яғни балаға ақша қайдан қалай келетін, және оны қалай пайдалану керектігін айту. Ал үшінші кеңес спорттық ойынның хронологиясы бойынша баланы жеңіске жетуге бейімдеу, яғни табыс табуға үйрету. Кәсіпкерлердің пікірін, мамандардың кеңесі мен дамыған елдердің тәжірибесін көрсеттік. Ал оны сараптап, тұжырым жасау ата-ана сіздің еркіңізде.